Жаңа жыл мерекесін 6 жасар Рамазан асыға күтіпті. Аққаланың киімін 2 аялдың түгуді бастап, бұл жылы ерекше қарсы алуға тұрстым дейді. Я хочу всем детям счастья пожелать. Мен барлық балаларға бақыт, денсаулық тілеймін. Жаңа жыл барлығына жақсылық әкелсін. Жегілікті кәсіпкерлер барлық бүлдіршіндерге өз сыйлықтарын дайындапты. Кешке жалпы саны 84 бала шақырылған. Алайда денсаулығына байланысты 50 шақты бала келе алмаған екен. Келмегендер сыйлықсыз қалмайды дейді ұйымдастырушылар. Өздері әрқайсысын үйіне апарып беретіндігін айтты. Балалар көбінесе үйлерінде отырады, сондықтан жаңа жылдың алдында бұл кішкентай балаларымыз, олар да жаңа жылдық шыршаны көрсін, шыршаның алдында өздері де мүмкіншіліктеріне қарай билеп, тақпақтарын айтып, аяз атаның қолынан сыйлықтарын алсын деп осындай мақсатпен бүгінгі шараны ұйымдастырып жатырмыз. Аудан бойынша жалпы мүгедектер саны 400-ден асып жығылады екен. Соның ішінде 300-ге жуық бала балабақшаға барып, мектепте оқиды. Перизат Көмекбайқызы, Жанбек Бимағанбетов, Алматы телеарнасы.